Әсель Көжебаева Петропавл қаласының тұрғына мүмкіндігі шектеулі әйелге сұлулық салонында тиісті қызмет көрсетілмегеніне куә болған шебер мүгедектігі бар адамдарға арнап өз салонын ашуды шешкен. Осылайша мемлекеттен 1,5 миллион теңге көлемінде қайтарымсыз грант және несие алып іске кірісіп кеткен. Бір ай бойы жөндеу жұмыстарын жүргізіп 10 шілде ашылу салтанатын өткізді. Сұлулыққа әркімнің де таласы бар. Петропавлдық Әсель Көжебаева облыс орталығында мүмкіндігі шектеулі әйелдерге арнап сұлулық салонын ашты. Мұнда мүгедектігі бар адамдар қызмет құнының жартысын ғана төлейді. Ал зейнеткерлерге 20% жеңілдік бар. Әсель Көжебаева қажет болған жағдайда адамдардың үйіне тікелей барып, қызмет көрсетуге дайынбыз дейді. Айта кетейік, мұндай салон Петропавлда алғаш рет ашылып отыр. С открытием салоном красоты для людей с ограниченными возможностями. Бір сұлулық салонына барған кезде менің көзімше тиберальды ауруымен ауыратын қызға қызмет көрсетуден бас тартты. Мен әрбір қыз баласы әйел адамы әдемі болуға лайық деп ойлаймын. Сондықтан мен өз салонымды ашамын деп шештім. Ашылған кезде Инстаграм арқылы әйелдер арасында сайыс өткіздім. Жалпы осындай жобаларды жиі өткізіп, сайыс ұйымдастырып тұрамын. Бұл қыз келіншектерді одан сайын ынталандырады. Әсель Көжебаеваның алғашқы преображение атты жобасының жеңімпазы Дина Мезенбекова болды. Ол 36 жаста, бірінші топтағы мүгедек. Дина тек арбамен ғана қозғалалады. Оған шебердің жұмысы қатты ұнаған. Наше до и наше после. Мне понравилось. Әсель Көжебаева алдағы уақытта мұндай салондарды Қазақстанның әрбір қаласында ашуды жоспарлап отыр. Аснури Абдулла, Анатолий Беланок, жаңалықтар қызметі.